мына бір сұрақ тағы да, қазір мына көп дінханаларда, больницаларда адамдар көп ауырып жатыр. Олардың көбісі, мен ойлап отырмын, бір 50% мына қасиеті бар адам деп. Мына бетперде, адам бетпердесі ашық кеткеннен кейін адам өзі қолап неше түрлі нәрселер айтып отырып, аппараттар жындығына тұрып тұрса. Енді қасиетсіз. Сол жерде сөйлесек. Қасиетсіз, қасиет деген өзі сол ғылым ғой. Ғылым қасиетті бейнеленеді да. Хайуанда белгілі бір өз өмір сүруге ол да қасиет. Ол да ғылымнан жаралды хайуан. Алла тағаланың бір көркем бір несі ғой енді, туындысы ғой. Бірақ онда ақыл жоқ хайуанда, оның бір сөз жоқ сөйлеу. Ол дамып отырмағаннан кейін ол хайуан болып қалады да, өзгермейді. Баяғы осыдан 1000 жыл, 2000 жыл осыдан анау адам атадан бері айтқан ит пе, сол ит соғалмен қалды да. Тек мінезі ғана өзгерді. Бұрынғы иттер жабайы болатын болса, қазіргі иттер енді тіптен машинеге де мініп барғанды. Әрбір хайуан да сондай да. Бұл да Алланың ғылымынан жаратылған, бірақ ол сөз қосылмағаннан кейін ол дамымай қалған. Солай қалды міне тұрақты. Енді адамға осындай жаңа көркем есімін қасиет бергеннен кейін, бізге ғылым бергеннен кейін біз үнемі дамып отыруымыз керек. Енді сол даму дәрежең тоқтап қалды ма, ғылымды алып бір атадан тоқтады ма, енді сол адамда жаңағыдай осындай аурулар пайда болады да. Біреуде мынандай, біреу бетперде деген сол, бет жүз, Алланың жүзі дейді ғой. Алланың жүзі деген сол ғылым ғой енді. Алланың жүзі сол ғылым, сол Алланың жүзі бетпердесі, Алланың жүзі жоғалды, ғылым жоғалды. Жүректен иман жоғалды. Сосын ол сондай дәрежеге түсті. Біреуде мына бетперде жалып қалды екен де, біреуде бетперде мына орта ашылып кетеді екен. Енді оны анықтарды көрген деген жындарды оның бәрі бұрын бір жағындағы айтып жатқанды ғой, Алланың кеудесі ол бетперден 70 перде кімге нені көрсетті, Алланың өзінің несі ол мына бір жағына қарапайым деп түсіндіріп жатқанда, бұл пердесіз дейсіз, бұл ешқандай нәрсе жоқ, бәрі өзінің белгілі бір шегі бар, бір өтінігі бар. Ал енді көреді деген ол кімнен көріп жатыр? Мысалы оның керінше ол жын арқылы көріп жатыр мүмкін да. Менің қосымнан жындарды көп соларды мынау тазартуға не қылдым да, соның терезеге қарап жатыр, не көріп жатырмын десем, анаң қарашы дейді, ана келіп тұр, маған мынандай деп тұр дейді. Ана самолет қарап айтады, ана ішінде пәлен кетіп бар, түген кетіп бара дейді. Міне сонда солардың соны Алла тағала сөйтіп соны пегін не қылды дейсің, олай солай көріп отырмын. Ол саған өзіңнің тұрған өмірлік неңді бұзу. Сондықтан мына қазір баланың мысалы жас балдарда зиратқа неге апаруға болмайды, өйткені олар жас балдарын көріп тұрады да, күліп аналарынен. Олардың пердесі ол періштелік. Сол сияқты әр нәрсенің өзінің тағдырына байланысты соны беріп қойған. Соны енді сен перде деген не енді? Тылсымдағы нәрсені біз көре беретін болсақ, ақыл есіміз кетіп қалуы мүмкін да. Біз сол ақылымыз соған шынығып, сол уақытқа келген уақытта бар, Алла тағала сол өзі сондықтан мына пайғамбарлық жас дейді да. Ана жастарын мен көріп кел, ананы көріп отырмын, мынауындай осының бәрі дұрыс емес. Ол анау жаман нәрселерді Алла тағала көрсетпейді. Жақсылықты көрсін. Жақсылыққа ешқандай тежеу болмайды да. Жақсы нәрсені көрсе, оны қайта құптау керек. Аа, жақсы. Жақсы сәуле көрсін. Ал енді мен ана жұрттың жынын көріп отырмын, мен ана шайтанын көріп отырмын деген, оның бәрі ауырады, оның бәрін енді қазір оның бәрін біз дәлелдедік. Қандай да жындханада жатқан, қандай да болсын, мұны ауруды емдеуге болады, оны тазартуға болады. Оны бірақ кілті ол неге тұр? Өзінің туған туысқандарын, ағайынды, ата анасында, жер жанында тұр. Мен біз әдепті осындай талай енді айта берсін әңгімеге көрдік. Бір күні бір 25 жасқа алып келген жігітті алып келдік, көтеріп алған шешесі алып келді. Өзі екі күйеуге ма, үш күйеуіме тиген екен бұрын дейді. Мына осыны сауда саласында істеген патрульсөй, сонда бір керемет, ой бір сондай деп өзі мақтанады. Мен айттым, сен сонда не керемет, мына балаң мынандай болса, ана балаң анандай, мына балаң әр күйеуден тиіп жинап алды, мына балаң ауырып жатыр деп. Сонан енді ана баласы боқтайды, ана шешесін дым қалдырмайды. Байлап жатқан, сосын бір күні ойланды, мен шешесін тексерейікші деп. Шешесін қамшылау керек дейді да. Алты енді екі ортада үлкен біз ордамыз ғой, шешесімен қамшылап жатырмын. Сол ана байлап жатқан бала аяқ қолы байлап жатқан, не тұрып маңын деп келіп шешесінің үстіне құлан, қалай жетіп келген? Сонда түсіне қойдым, мынау көрдің ба, ана шешесінен шығатын болса қорқып кетті ғой деп. Сонда ол солай жүреді екен. Сосын енді сосын түсініп алды, кейіннен бұның бір әдісін тауып алдық та, анау осындай біреу көтерілді, осындай десе біз сұрайтын болдым. Соның мынау жақындаған кезде ұрсады бір бірімен, жек көреді бірін бірін, қашықтаса бірін бірін сағынатын кім бар дейміз да. Ол пәленше өзім әкесі, шешесі, ағасы, қарындасы деген сол бар еді, әуел соны алып келді соны деп.
екінші сонда тұр. Ол бірден айқай шығарады. Мені ол ғой анау жынды ғой, мен емес қой дейді да. А екінші сонда тұрады да. Қуат алатын. Бұлан жұбымен жүреді. Сол сияқты мынау көп біз алдымызға анау ішкендер көп келеді. Олар келсе бір жігіт келді іш. Мен бармаған жерім жоқ дейді да өзі ізденген. Пәлен ақша төлейсің, сосын барып емделесің, арағыңды қойғызамын дейді, бәрімен ішіп кетемін дейді. Ал қойдыра алмады ешкім дейді да. Сіз қойдырасыз ба дейді, мен Құдай қойдырады дедім да ол. Мен емес, Құдай қойдырады. Оңай дедім. Ол тек өзің сол Құдайды танысаң, Құдайдың бар екенін қақтығына сенсең, сондай болды дедім да. Маған керек сол дедім да, бірінші. Құдайдың қақтығына сенсең, Құдайдың кереметін болатынына сен, соған сенсең болды дедім. Қалған сосын біздің ісіміз деп. Ол жағынан енді не жоқ деді да енді. Айтсаңыз болды, орындаймын. Дәретпен жүресің, соны түсініп. Сосын айттым енді оны. Әйел бар ма деу? Әйел қайда деу? О, әйелім жоқ деді. О, онда тіптен жақ тез жазасың деу. Анау тұрмайды. Неге өйдеп айтып отырсыз деді да оны. Енді бір сөйлеп қалған жігіт, неге айтып отырсың? Мен әйелім жоқта жақсы болды дедім онда. Несі жақсы оның деді да мен. Қатыным жоқ. Қызымды тастап кетті дейді әйелім. Мен жас әйел алып едім. Баланы бір жастан тастап кетті, 10 жыл болды дейді. Мен айттым, дұрыс болған екен дедім. Енді сен арақ тез қоясың онда дедім да. Қазір түсіндірейін. Сен қазір біз анау келгендерге айтамын әйелін алып кел дейміз да бүгін. Әйелін алып кел болмаса арақ қоймайды. Неге? Әйел келеді. Сосын ол не маған мен арақ құйып беріп отырсың деп. Сен етегіңді жауып, басыңа орамал тартып, қолыңа білезік тағып, мына өзіңді дұрыстап, таза тақты маған бермейтінше күйеуің арақ қоймайды дейді. Міне, шарт ол. Бірінші сен тазарасың, сонан кейін күйеуіңе таза тамақ қосып өз қолыңнан бересің, күйеуің арақ қояды. Біз Құдайдың атынан соны уәде береді. Мына көбісі соған шыдамайды да ана әйелсіз әйел деп. Ой құрысын дейді ол, мен де арақ беремін, сіз қай жақтан ертегіні айтып жүрсіз деп. Енді ана жігіттің несі сөйтті де ол бірден бір күн айтады. Мен айттым, енді сен де шешенің қолынан таза тамақ істеп жүрсің, шешеміз ана жауаппен жүреді. Бір күн айтады енді, мен дейді ана көрші осы астананың маңында тұрады, көршінің несін қазып жатыр едім, есіктің алдына көрші келді дейді, ішіп алған екен. Анаң есінен тұра алмадым дейді, кеткен шығарсың. Міне сенің жаның оянды тез. Жаның оянды, енді жаның күресе бастайды. Жаның жүрекке, енді жүрегің қалан, сен арақ бүгі, енді шылыңды таста деп. Соның шылыңды тастады. Сөйтіп жүріп, мен айттым енді, әйеліңмен енді хабарласады, әйелің абай бол десең, ой, ол былтыр сөйлескен, мен әйелім айтты, енді келме деп жіберген дейді да. Жарайды дедім мен, сөйтіп соны екі рет несін алып, бір күні келдік. Аға дейді, мен осында мен қарауылда жұмыс істейтінмін, әйелім қайдан табамын, мен телефонды тауып алып, түнде хабарласты дейді да. Болды дедім енді. Ана махаббат оянды. Өйткені арбаның шын бар ғой анау не болды. Ол кіргісі келеді. Бірақ әйелім сені ордан әкеліп тазартып алды дедім да. Дұрысы. Ана кейін біз түсіндірейік деп. Сонымен жоғалып кетті, алты ай жеті ай жоқ жаңағы келген жігіттің несі ғой ана қанатын. Сосын бір күн кіріп ай, сен ана баяғы досың бар еді ғой неғылған. Қайда сол деп. Ой, ол анау мәшіне алып алды, әйеліне қосылды, қазір жақсы дейді да тұрады. Міне. Әйел келгісі келмей қосылып алды дейді. Сол сияқты міне бұның бәрі мына жын дегеннің өзі айналып келгенде бұны өзімізде тұрған жын ғой, соған ана қосылады сырттан келіп. Оны Інжілде айтқан. Адамның ішінен деген жыны шығады. Бізден мысалы өзіміз көбіміз жынымыз жын кеп отыр дейді ғой. Жын кеп отыр, жыны шығады сонымен көлеңке болып. Біздің көлеңкеміздің бәрі жынмен байланысты ғой. Жын бөлінеді бізден.